Өңірімізде әлеуметтік кәсіпкерлік субъектілеріне қолдау көрсетіледі. Кәсіпкерліктің бұл түрі еліміз үшін жаңа бағыт деуге болады. Әлеуметтік кәсіпкерлік субъектілеріне келетін болсақ, бірінші санатқа әлеуметтік кәсіпкерлік субъектісі төмендегі азаматтарды, атап айтқанда мүгедектерді, мүгедек баланы тәрбиелеп отырған ата-аналарды және басқа да заңды өкілдері, зейнеткерлерді және зейнет алды жастағы азаматтарды, қылмыстық атқару жүйесі мекемелеріне жазасын өтеуден босатылған адамдарды, босатылғаннан кейін 12 ай ішінде белгілі бір тұрақты жері жоқ адамдарды, аз қамтылған көпбалалы немесе толық емес отбасыларға жататын ата-аналарды және басқа да заңды өкілдері. Бұл ретте айта кету керек, егер кәсіпкерлік субъектісі адамдардың 100% бюджеттен қаржыландыратын жұмыспен қамтуды белсенді шаралары арқылы, мысалы, қоғамдық жұмыс, жастар практикасы сияқты жұмыстарға тартқан жағдайда, бұл адамдар есепке алынбайды. Әлеуметтік кәсіпкерлік экономиканың жақында таяуда пайда болған жаңа бір түрі. Өткен жылдың қазан айында үкіметтің тарапынан әлеуметтік кәсіпкерлік субъектілерін тізілімін жүргізу қағидасы белгіленген болатын. Сол қағидаға сәйкес жергілікті атқарушы органдар жыл сайын 31 желтоқсанға дейін комиссия құрып, 10 қаңтарға дейін құжаттарды қабылдап, әлеуметтік кәсіпкерлік тізіліміне енгізуге тілек білдірген жеке кәсіпкерлер мен заңды тұлғалардың құжаттарын қабылдап қарау керек. Енді электронды дерекқорға қоғам үшін қандай да бір әлеуметтік мәселені шешу немесе пайда тигізу мақсатында тауарлар өндіру мен қызмет көрсету мен айналысатын кәсіпкерлерді енгізу көзделген. Бұл ретте әлеуметтік кәсіпкерлік мәртебесі осы жұмыстар орнында қызмет көрсету қағидаларына сәйкес айқындалған 4 санат бойынша жүзеге асырылатын болады. Әлеуметтік кәсіпкер болуға артық қаражаты, жағдайы бар азаматтар ұмтылуы мүмкін. Мәселен, жыл басынан бері облыс бойынша 3 кәсіпкерден өтінім қабылданған. Алайда мемлекеттік кірістер органына жылдық есептердің жолданбауына байланысты құжаттар кері қайтарылыпты. Әлеуметтік кәсіпкерлік қоғамда қалыптасқан әлеуметтік экологиялық мәселелерді шешуге бағытталған бизнес түрі. Бұл экономикалық тиімділікке қол жеткізу және кәсіпкерлік жаңашылдықты әлеуметтік миссияны біріктіретін әлеуметтік қызмет түрі болып табылады. Алдыңғы күнтізбелік жылдың қорытындысы бойынша осындай қызметті жүзеге асырудан түсетін кірістердің үлесі жалпы кірістердің 50%-нан кем құрамауы қажет. Және күнтізбелік жыл ішінде алған таза кірістері ағымдағы күнтізбелік жылда осындай қызметті жүзеге асыруға бағытталған үлесі көрсетілген кіріс мөлшерінен, яғни кемінде 50%-ды құрау қажет деп айтылып кеткен.